Асылхан, не істеп жатсың? Сурет салып. Давай мен сенімен бір ойын ойнаймын. Егер сол ойынды сен тапсаң, мен саған күшті бір тәтті берем. Келістік па? Келістік. Міне, қара, ана жерде екі жұмыртқа тұр, иә? Ой, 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 екі жұмыртқа бар, иә? Осы екі жұмыртқаның қайсысы қайнатылған, қайсысы қайнатылмаған, қалай білеміз? Қазы. Жаруға болмайды. Так. Қолға ұстап жаруға болмайды. Так. Так. Мынау қайнатылған. Да? Қалай білдің? Анау қайнатылған. Қайнатылмаған айналмайды, иә? Иә. Қайнатылған тез айналды. А оны тексеріп көреміз ба? Иә. Давай сен біреуін, мен біреуін. Жарай ма? Давай. Ой, сол ма қайнатылған? Анау қайнатылмаған. Молодец. Алихан, а, ой, Асылхан, міне саған. Саған тағы бір жұмыртқа. Бұл енді желейный жұмыртқа, иә? Конфет жұмыртқа. Ашып көреміз ба? Иә. О, ішінде тағы бірдеңе бар. Тақтасындай. Мгм. Из желе. Ішінде порошок бар, иә? А, бірінші мынаны керексің ғой. Еще қасық бар, еще сковородкасы бар екен. Мінекей, мынандай порошогы бар екен. Қазір бұл не істейді, көреміз. Қайнатылады. Қуырылады. Қуырылады. Достар, мінекей, Асылхан Қуырылып жатыр. жұмыртқа қуырып жатыр. Дауысын естіп жатсыздар ма? Газсыз, Бола ма? плитасыз Асылхан жұмыртқа қуырып жатыр. Үстіндегі сарысын жеп қойды. Тәтті ма? Қолың күйіп қалады ғой сенің, жабыспаса өйтіп. Қазір қолың күйіп қалса, майға қуырып болсын. Ана ложкасымен астын ашып қойшы. Қуырылып жатыр ма, әдемі қуырылмай жатыр ма, қандай қуырылып жатыр? Қане? Астында май бар екен, иә? Қуырылып жатыр. Ыстық емес па?